Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 11-ші дәріс. Тақырыбы Максвелл Больцманның үлестіруі. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар. Бір атомды идеал газ үшін Максвелл Больцманның үлестіруі, Максвелл үлестіруі, Больцманның үлестіруі, Больцманның үлестіруінен барометрлік өрнекті алу, сызықтық гармониялық осциллятор энергиясын Максвелл үлестіруі арқылы өрнектеу. Статистикалық физиканы оңай қолдануға болатын қарапайым және маңызды объектілердің бірі ол идеал газ. Қалыпты жағдайда сутегі, оттегі, азот, гелий, аргон, неон сияқты газдарда өте үлкен дәлдікпен идеал газ ретінде қабылдауға болады. Бұл тақырыпта біз бөлшектері бір типтес атомдардан тұратын бір атомды идеал газды қарастырайық. Идеал газдар үшін Гамильтон функциясын E энергияға ауыстыруға болады. Сонда энергиясы E жүйені DX-тің 6N дәрежесі көлемде табу ықтималдығын төмендегі бірінші өрнек арқылы жазамыз. Алдыңғы сабақтардағы дәрістерде де айтылып кеткен осы өрнекті біз көрсеткен едік. Өзара әсерлеспейтін бөлшектер жүйесі үшін E энергияны жеке бөлшектердің энергияларының қосындысы ретінде жазуға болады. Яғни E-ден бірден N-ға дейінгі бөлшектердің энергияларының қосындысын ретінде жаза аламыз. Сонда бірінші ықтималдықтағы DX 6N дәрежелі N-ді N көбейткішке бөле аламыз. Осы жағдайда біз алдарымызда екінші өрнекті жазып отырмыз. Барлық E-ден басқа бөлшектер бойынша 6N-1 айнымалы арқылы интегралдасақ, E-інші бөлшектің ықтималдығын біз төмендегі үшінші өрнек арқылы жазамыз. Яғни мұнда EI 6 айнымалының, яғни PXI, PYI, PZI, XI, YI, ZI функциясы ретінде қарастырылады. Осы үшінші үлестіру функциясындағы бір молекуланың mu кеңістігі деп аталатын 6 өлшемді фазалық кеңістікте қарауға болады. Жеке бөлшектің энергиясын 4-ші өрнек түрінде жазатын болсақ, яғни мұнда толық энергия, кинетикалық және потенциалдық энергияларының қосындысынан тұр. Оларды немесе басқаша кинетикалық энергияны бірінші импульстердің 3 координаты бойынша импульстердің квадраттарының қосындысын 2m-ға бөлу арқылы беруге болады. Потенциалдық энергия O арқылы берілген. Осы өрнекті бірінші қатынасқа қойсақ, онда біз мына 5-ші өрнек түрінде жаза аламыз теңдеуімізді. Бұл Максвелл Больцман үлестіруін береді. Кинетикалық және потенциалдық энергиялардың әртүрлі айнымалыларға тәуелді болатындығынан үшінші өрнекті импульстар мен координаталардың үш өлшемді кеңістіктегі екі тәуелсіз үлестірулер түрінде жазуға болады. Яғни алтыншы өрнекте импульстер бойынша үлестірілуі кеңістікте газ молекуларының 7-ші өрнекте координаталар бойынша үлестірілулер берілген. Мұндағы А және В нормалау шарттарына анықталатын тұрақты шамалар. 6-ші өрнек импульс бойынша үлестіру идеал газдың Максвелл үлестіруімен сәйкес келеді. Бұл импульс бойынша үлестіру бөлшектердің қалай әсерлесетіндігіне байланысты болмайды. Себебі әсерлесу энергиясын әр уақытта да потенциалдық энергияға енгізуге болады.
Сондықтан максимум үлестіру кез келген классикалық жүйелер газдар, сұйықтар, қатты денелер үшін бірдей орындалады. Бөлшектердің координаталар бойынша потенциалдық үлестірілуі 7-ші өрнек Больцман үлестірілуі деп аталады. Потенциалдық энергия тек бір айнымалыға, мысалы, УЗ-ке тәуелді жағдайда 7-ші өрнекті 2 айнымалы бойынша интегралдайтын болсақ, онда біз төмендегі 8-ші өрнекті алаламыз. Яғни, тек Z координаты бойынша ықтималдық пен таралу ықтималдығы бөлшектердің. 8-ші өрнектен бір текті ауырлық күш өрісіндегі идеал газ үшін барометрлік өрнекті алуға болады. Бұл жағдайда потенциалдық энергиямыз Z-тен тәуелді, M, G, Z кетеңдеп аламыз, ал Z-те отырғамыз S кетеңдеп алуымыз қалады. Биктік бойынша бөлшектердің үлестірілуін біз келесі өрнек түрінде жазаламыз. Яғни мұнда функция F, Z-тен тәуелді функция түрінде берілген үлестіру ықтималдығының Z бойынша дифференциалдайтын болсақ, бізде B, E-нің минус MG бөлінген қатыны беретін өрнегін алдық. Мұндағы N жалпы бөлшектер санының F, Z функциясына тәуелділігінен біз F, Z функциясын N функциясымен алмастыра аламыз. Яғни төменгі түрде жазаламыз, n сеттен тәуелді функция, ол константы ені минус mg бөлінген қатыға теңдеп аламыз. Z 0-ге тең болғанда көлем бірлігіндегі бөлшектер санының биктік бойынша үлестірілуін төмендегі өрнек арқылы жазамыз. N Z-тен тәуелді функция тең N0, ені минус MGZ бөлінген қаты. Газ бөлшектерінің оның тығыздығына пропорционалдығын ескеретін болсақ, белгілі барометрлік өрнекті алуымызға болады. Яғни қысымның биіктікке тәуелді экспоненциалдық түрде өрнектелетін функциясы алуымызға болады. Бізге белгілі молекулалық физикадан барометрлік формула Поатин P0 ені минус MGZ бөлінген КТ дәрежесі. Әрі қарай потенциалдық энергиясы X-тен тәуелді тең Каппа x квадрат бөлінген 2 сызықтық гармониялық осциллятор жиынын қарастырайық. Дағы каппа квазисерпімді коэффициенті x әрбір осциллятордың орнықты тепе-теңдік күйден ауытқу шамасы. Бұл осциллятор үшін Больцман үлестіруі төмендегі өрнекте жазаламыз. Яғни C, E, K-ның X квадрат бөлінген 2 КТ дәрежесі. C коэффициентін нормалау шартынан анықталады. Яғни ол K бөлінген 2 пи КТ бөлінің 2-ден 1 дәрежесіне теңдеп алды. Статистикалық тепе-теңдіктегі осциллятордың потенциалдық энергиясын төмендегі өрнек арқылы жазатын болсақ, 2-ден 1 КТ-ға тең. Ал осциллятордың жылдамдығы максимум үлестіруімен сипатталатын болғандықтан орташа кинетикалық энергияда 2-ден 1 КТ-ны береді. Олай болса, сызықтық осциллятордың кинетикалық энергиясы да потенциалдық энергиясы да 2-ден 1 КТ теңдеп аламыз. Осыдан толық энергияның мәні K-тыға тең екендігін
көруімізге болады. Яғни, Максвелл Больцман үлестірулерін әр түрлі жағдайдағы қолдана отырып, осы газ жағдай үшін, сықтық осциллятор жағдай үшін, немесе қатты денелердің зоналық теориясында энергияның таралу деңгейлерін анықтау үшін қолдануға болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.